2022 жылдың басында салық заңнамасына бір қатар өзгеріс енгізілді. Солардың негізгілеріне қатысты арна тілшілеріне Солтүстік Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы Төлеген Қабдөшев сұхбат берді. Біреу білсе, біреу білмес, сәуір айында елімізде айлық есептік көрсеткіштің көлемі тағы ұлғайды. Осы жолы өсім 117 теңгені құрады. Бірақ бұл өзгерістің белгілі бір санаттағы жандарға ғана қатысты екенін айта кету қажет. Осы жыл өздеріңіз білесіздер, айлық есептік көрсеткішті 3063 теңге болса, бүгінгі күнге 3180 теңгеге өзгерісті. Бірақ айтатын осы міне айлық есептік көрсеткіші 3180 теңге тек қана айтамыз, бюджеттен төленетін әлеуметтік төлемдерге байланысты. Яғни жәрдемақылар, өзге де әлеуметтік төлемдер жаңа сома негізінде саналады. Ал салықтар, айыппұлдар мен тағы да басқалар бұрынғыша 3063 теңге бойынша есептеледі. Заңнамаға енгізілген келесі өзгеріс қазынаға аударылатын қаржыны кейінге қалдыру немесе бөліп төлеу. Қазір отандастарымызға осындай да мүмкіндік жасалып отыр. Банк секілді залог аламыз. Мүлік залогы болсын, сондықтан бірақ өтен маңызды, біз залог бойынша салық төлеушінің жалғыз пәтерлері болса, жалғыз мүліктері болса, ол залог алынбайды. Қазір заңда салық төлеуші паспорты деген де түсінік бар. Мұндай жаңашылдықты қоғамдық тамақтану мен сауда нүктелерінің иелері ұсынуы қажет. Құжатта клиент бас сұққан орын жайлы ақпар болады. Жасалған жағдай, ұсынылған қызмет көңілінен шықпаса, тұлға паспорттағы дереккөздер арқылы құзырлы органдарға хабарласа алады. Сөз соңында аз-кем статистикамен бөлісейік. Соңғы 5 жылда өңірімізде қазынаға түсетін салықтың көлемі 2,5 есеге ұлғайыпты. Былтыр 121 миллиард теңге аударылған екен. Өлкедегі ең ірі салық төлеушілер Севказэнерго акционерлік қоғамы мен Оңтүстік Орал темір жолы. Аймақта бюджетке қарыз заңды тұлғалар мен кәсіпкерлер де бар. Олардың берешегі 1,2 миллиард теңгені құрайды. Байболат Бектемірұлы, Вадим Мударисов, МТРК.